Саламатты Қазақстан медициналық пойзы Шыңғырлау ауданы Амангелді ауылындағы тұрғындарға қызмет көрсетуде. Халық денсаулығы үшін ел аралап, ем жасап жүрген абзал жандардың жұмысын арна тілшісі Ағнет Ғалам көріп қайтты. Саламатты Қазақстан атты медициналық пойыздың бұл біздің өңірдегі 8-ші станциялық аялдамасы. Тегін көмекке тегістей жиналған Амангелді ауылының халқы ақ халаттыларды қуана қарсы алды. Шыңғырлау ауданы әкімінің орынбасары ел алғысын жеткізіп, сыйластық нышаны ретінде ақтан ауыз тигізді. Бүгінгі таңда ауданымызға Саламатты Қазақстан атты пойызы келіп отыр. Бұл пойыз аудан тұрғындарына медициналық қызмет көрсету білікті мамандардың кеңестері берілетін болады. Алдыңғы сапарында Ақсай қаласында болған пойыз мамандары енді 200-ден астам халқы бар Амангелді ауылының тұрғындарына қызмет көрсетуде. Айта кетейік, Батыс Қазақстан облысы бойынша ең көп медициналық қызметке жүгінгендер Қазақстан станциясында болған. Сонымен қатар көбіне кардиолог және окулист мамандары сұранысқа ие екендігі анықталған. Осы уақытқа дейін біз 23 мыңға жуық адам қабылдадық. Оның 10-15% кішкентай балалар, қалғандар ересектер. Батыс Қазақстан облысында бір байқағанымыз ол балалар көп келіп жатқан жоқ. Рождаемыз дейді, соған қарап енді рождаемыз бұл жақта аз ба дедік. Себебі келіп жатқан адамдар ол үлкен кісілер. 40-50-60 жастағы осы жастағы адамдар өте көп келіп жатыр. Медициналық пойыздағы тағы бір ерекшелігі биылдан бастап бұл жобаға заңгерлік қызмет қосылған. Білікті әрі кәсіби медиаторлар мен заңгерлер тұрғындардың әртүрлі проблемаларын тыңдап, оларға шешу жолдарына кеңес беретін болады. Мәселен, атышулы кредит, алимент, жасу секілді проблемаларды қарастырады. Бұл туралы мамандардың өзінен толығырақ сұрап білейік. Бұл әлеуметтік жобаға биылдан бастап Солтүстік Қазақстан заңгерлер палатысы қосылып отыр. Яғни біздер жаңағы медициналық көмектен тыс, медицинаға қатысы емес, жеке адамдардың толғандыратын мәселелерін қарастырамыз. Оның ішінде жаңа сіз айтып өткендей несие бар, арест шешу бар, және азаматтық отбасылық мәселелер бар. Қандай мәселелер бойынша келеді? Көбіне жаңағы несие бойынша келеді, көбісі сосын қарыз өндіру бойынша. Көршім еді, ауылдасым еді, сұрау қой алдым, жаңағыдай қарызымды бермей отыр, осынша жылдан бері қарай деген сияқты. Және де отбасылық, алимент өндіру бойынша жаңағы ажырасуды қайда жазу керек, қалай жазу керек, солардың жағын білмейді, соның бағыттау бойынша. Сосын ең көп өкінішке орай алаяқтық факторлары көп екен. Ауыл тұрғындары мұндағы мамандардың жедел әрі жүйелі түрде қабылдап, кәсіби түрде көмек көрсеткені үшін алғыстарын білдірді. Таңертеңнен осында келіп, осындай пойыз келіп, денсаулық қарайтын дегенге келіп қаралып жатыр. Өте тамаша, жақсы қарап жатыр. Қай кабинетте болсам да жақсы көзқараспен қарап, түсіндіріп, бәрін айтып, ендігі очередте мына кардиолог деген врачқа қаралайын деп тұр. Өте тамаша. Заманауи медициналық диагностикалық құралдармен жабдықталған пойыз еліміздің әр аймағын шарлап, Шалғай елді мекенде орналасқан тұрғындардың денсаулығын жақсартуға үлкен септігін тигізуде. Осы мақсатпен әрі қарай Шыңғырлауда 2 күн аялдап, Батыс Қазақстан облысындағы сапарын тәмамдайтын болады. Ахнет Ғалам, Марлен Искалиев, Марсель Шайхиев, ТДК 42 телеарнасы.